Бүгінгі сабақтың тақырыбы үйірменің үйретері көп. Сабақ мақсаты эссенің кіріспе негізгі қорытынды бөлімдерін сақтай отырып, белгілі бір мекен мен оқиғаны сипаттап не суреттеп жазу, және де жұрнақ арқылы жасалған туынды сөздерді және күрделі сөздерді ауызша және жазбаша тілдесім барысында қолдану. Ең бірінші, күрделі сөз дегеніміз не? Жалпы соған тоқталатын болсақ, екі немесе одан да көп түбірден құралған сөздерді күрделі сөз дейміз. Мысалы, әке, шеше, ауыл, аймақ, 5 жылдық, бос торғай деген сияқты сөздер күрделі сөз болып табылады. Күрделі сөздер жасалу жолына қарай біріккен сөздер, қысқарған сөздер, тіркескен сөздер деп бөлінеді. Біріккен сөздер екі сөздің бірігуі арқылы жасалады. Мысалы, алғы сөз жазы күні немесе бүгін. Бүгін деген сөз бұл және күн деген сөздің бірігуі арқылы жасалған. Қос сөздер. Қос сөздерге екі сөздің қосарлануы жатады. Мысалы, үлкен, кіші, аяқ, табақ, ата, ана деген сияқты сөздер бір-бірімен қосарланып, ортасында дефис қойылады. Қысқарған сөздер. Ұзақ, мысалы, Қазақстан Республикасы деген сөз сияқты. Америка құрама штаттары деген ұзақ күрделі сөздердің қысқартып берілуі қысқарған сөздер деп аталады. Мысалы, ақш, Америка құрама штаттары, Біріккен ұлттар ұйымы, БОО. Сонымен қатар тіркесті сөздер. Бұл бізде екі сөз бірігіп бір мағынаны білдіретін сөздерді тіркесті сөздер деп аталады. Екі сөз тіркесіп қолданады. Мысалы, қара торғай, екі сөз бірігіп бір мағынаны білдіріп тұр. Қара көк, 105 деген сияқты сөздер тіркесіп бір мағынаны білдіреді. Сөйтіп, күрделі сөздер бір жағынан сөз тудырудың белгілі жолдары бірігу, қосарлану, тіркесу арқылы жасалған жаңа сөздер болса, екінші жағынан күрделі түбір сөйтіп түбірдің бір түрі болып табылады. Келесі бізде тапсырма бойынша берілген сөздерден морфемалық талдау жасаймыз. Яғни түбірін және жұрнағын ажыратамыз. Мысалы, әдіскер, талғампаз деген сияқты сөздерден бірінші түбірін ажыратамыз, одан кейін жұрнағын ажыратамыз. Екінші тапсырма. Берілген күрделі сөздерді бағандарға тізбектеп жазамыз. Яғни бұл сөздердің қайсысы тіркескен сөз, қысқарған сөз, қос сөз және біріккен сөз болатынын анықтаймыз. Мысалы, тоғыз құмалақ, тоғыз және құмалақ деген екі сөздің бірігуі арқылы жасалғандықтан, бұны біз біріккен сөзге жатқызамыз. Келесі, ақшы, бұл бізде қысқарған сөз, ақш болып айтылады. Келесі, мысалы, қысы жазы деген сөз, екі сөз тіркесіп, қосарланып, ортасында дефис жазылып тұр. Бұл бізде қос сөз болып есептеледі. Келесі бізде жүзу спорты деген екі сөз тіркесіп, бір мағынаны білдіріп, тіркескен сөз құрап тұр. Келесі бізде суретке назар аударамыз. Осы сурет бойынша қазір тапсырма орындаймыз. Берілген суретті пайдалана отырып, ең жақын құрбыңызбен бос уақытты қалай өткізетініңізді сипаттап, эссе жазамыз. Сөз саны 70-80 сөз. Дескриптор эссе құрылымын сақтаймыз. Кіріспе негізгі қорытынды бөлімдерін міндетті түрде сақтау керекпіз. Белгілі бір мекен мен оқиғаны сипаттап суреттеп жазамыз.